Абай Құнанбайұлы. Сәулең болса кеудеңде, мына сөзге көңіл бөл. Егер сәулең болмаса, мейлің тіріл, мейлің өл. Танымассың, көрмессің, қаптаған соң көзді шел. Имансыздық намазда, қызыл бастың салған жол. Көп шуылдақ не табар, билемесе бір кемел. Берекелі болса ел, жағасы жайлау, ол бір көл. Жапырағы жайқалып, бұлғақтайды соқса жел. Жан жағынан күркіреп, құйып жатса аққан сел. Оның малы өзгеден өзгеше боп өсер тел. Берекесі кеткен ел, су ашыған батпақ көл. Құс қаңқылдап жағалап, сулай алмас жазғы төл. Оның суын ішкен мал тышқақ тиіп аспас бел. Көл деп оны кім жайлар, суы құрысын, ол бір шөл. Единица жақсысы ерген елі бейне нөл. Единица нөлсіз ақ, өз басындық болар сол. Единица кеткенде не болады өңкей нөл? Берекеңді қашырма, ел тыныш болса жақсы сол. Рас сөзге таласып, ақжем болма, жаным кел.